Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Күн сайын дамып келе жатқан елімізде зәулім ғимараттарды осындай сапалы лифтерсіз елестету қиын. Олай болса, қазіргі біздің лифтердің жағдайы қандай? Оны білу үшін біз Алматы лифт қызметі және ондағы қызметкерлерінің ерен еңбегі жайлы айтпақпыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Алматы лифт жеке шаруашылық серіктестігі 2016 жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын жүзеге асыру барысында Қазақстан бойынша ең ірі лифт қондырғыларын шығаратын зауытты іске қосты. Еліміздегі тұңғыш зауыттың ашылу салтанатына Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек қатысқан еді. Бүгінде бұл отандық өнім Алатау деп аталатын ұлттық брендпен танылып келеді. Алматы лифт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1974 жылы құрылған. Содан бері 40 жылдан аса уақыт өтсе, негізгі айналысатын жұмысы лифтті алып келіп, осында орнатып, соған техникалық қызмет көрсетумен айналысады. Сервистік қызмет көрсетеміз. Сонымен қатар біздің мекемеде 350-ден аса жұмысшылар жұмыс істейді. Осы 2016 жылдан бастап 40 жылдық еңбегіміздің арқасында осыны пайдалана отырып, басқа елдерден лифтін тасымай осы жерде шығаруға шешім қабылданып, 2016 жылы 42 айынан бастап заводымыз жұмысқа қосылды, іске қосылды. Бар жауапкершілікті арқалайтын жауапты қызметте отырған Нұржан Жотайұлының бұл салада жүргеніне 20 жылдан астам уақыт болған. Қызметін жай ғана электр-механик болудан бастаған ол, лифт саласының барлық сатысынан өтіп шыққан. Осы күні сол тәжірибесіне сүйене отырып шешім қабылдап, жоспарлар құрады. Біздер тәжірибе алмасқанда кезінде әлде де басқа мемлекеттермен жұмыс істеп келе жатырмыз ғой. Қытаймен тәжірибе алмасамыз, мамандарымыз барып сол заводта оқып келеді, білімін жетілдіріп келеді. Белоруссия мен Могилев деген қаласында лифт құрылыс заводы бар. Олар мен қазіргі таңда енді осы биылдың 2017 жылғы жоспарымыз солармен де біріккен ол кәсіпорын ашып, солардың лифтлерін осы жерден шығарсақ деген жоспарларымыз бар. 40 жылдан астам тарихы бар Алматы лифт бүгінде әлемдегі белді, көптеген кәсіпорындармен өнімді қарым-қатынас жасап келеді. Сондай-ақ мамандары да осы аталған әлемдік компанияларда білімдерін жетілдірген. Бүгінде сол білімдерімен алған тәжірибелерін отандық лифт жасау ісінде қолдануда. Қадірмен телекөрермендер, біз дәл қазір Алматы лифтің өңдеу бөліміндеміз. Бұл жерде қызу жұмыс жүріп жатыр. Қазіргі таңда дәл осы жердегі қайнаған жұмысты Ғаббас бауырымыз айтып береді. Бұл жердегі негізгі атқарылатын жұмыстар қандай? Мысалы, мынау бірінші станок, ол гильотина, ол металдың кесетін станогы. Бірден ұрған кезде шауып түседі ғой сонда? Иә, сосын бір ұрғанда уже бір 4 метр ма кесет, 3 метр ма керек, бәрін кеседі ол. Чертеж туралы алады. Келесі станок ол пробивной станок атады. Ол анда көп-көп пуансон мен матрица тұр. Отверстие кесет металды, квадратный ма, овальный ма, разны, әртүрлі диаметр. Әртүрлі диаметрлер. Алындашы, ол да кесетін құрылғы ма? Келесі станок ол бүктетін металдың станогы ғой. Сіздерге қалай керек, солай бүктеп иіп береді, иә? Иә, чертеж туралы, мысалы, чертеж мен жазам бәрін. Сол чертежді рабочийлары алады, и қалай керек майстрацияның темірді. Келесі ол контактная сварка дейді аталады. Ол екі метал қыстыратын станогы ғой анау. Контактпен ол қыстырады. Бірімен жел дәнекер дейді ғой. Иә. Yeah. Жақсы. Ал енді өзіңіздің осы лифт саласында жұмыс істегеніңізге қанша уақыт болды? Бұл 2 жыл болды. Кеңдігі, үлкендігі қанша салмақ көтер алатын деп жасайсыздар? Ну, мысалы, мынау есть бар широкий лифт атылат. Широкий бар, глубокий бар. Он 1000 килограмм көтереді. Иә. Yeah. Бар 400-630 бар салмағын көтереді. Иә. Yeah. Дәл осында нобайы пішіліп, қаңқасы кесіліп, бекітпелері бекітіліп,
Бөлшектері дәнекерленіп дайын болатын лифтерді епті механиктер қондырады. Ол азаматтарды бұл жұмыстардың талай сүрлеуінен өткен нағыз майталмандар десе болады. Өйткені лифтті кез келген адам орната алмайды. Ал мына екі жігіттің есімі Дархан Сағынаев пен Рауан Жақсыбай. Олар қазір 10 қабаттан асатын үйге лифт орнатып жатыр. Осы лифтіні 10 жылдан бері мен Алматы лифт фирмасында орнатып келе жатырмыз. Бұның қиындық жағы жаңағы без машинный помещение дейді, моторы осы шахтының ішінде, сондықтан сол кішкене қиындау болады, көтеріп орын бәрін қою. Сол үшін ұстап құлақ кетпес үшін мынандай қауіпсіз ремендермен жұмысқа шығамыз. Барлығын орында жинаймыз. Бұл жәшікпен детал-детал бөлшек-бөлшек болып келеді. Бұл 1 тонна 300 кг салмақ, 13 адам көтеруге арналған лифті. Лифтінің заттары ауыр жүреді. Ол ауыр нәрсені мына өз қолымызбен, өз күшімізбен көтереміз. Рауан мен Дарханның 10 қабаттық үйге салып жатқан лифттерінің өзі бір көрген адамға қиын да, қауіпті көрінеді. Бітпей тұрған лифттің шахтасында тұрғанда келген ой ғой бұл. Бізге мүмкін емес сияқты көрінгеніз, бұл кісілерге әдеттегі шаруаға айналып кеткен екен. Тіптен Рауанның 43 қабаттық үйге де лифт қондырған кездері болған екен. Өте қиындау болды, бірақ сонда да оларды жүргізіп, жақсы жұмыс істеткіздік. Қазір сол адамдар бізге риза. Лифт салған кезде ол әр нәрсенің өзінің чертежде берілген размерлері болады. Сол размерлерімен қою керек. Мысалы, 10 этажды зданияның сатасына ең көп 2 мм отклонение қисаю керек, одан көп қисаймау керек жаңағы. Одан көп қисалса, ол уже лифтінің жөнді істемеуіне қауіпін әкеп соғады. Лифтіні кез келген адам құрап, жөндеп жасай бермейді. Бұны кезінде шетелдің азаматтары ғана жасаған. Қазір міне өзіміздің отандастарымыз да жасап үйренді, өз қолымыздан бәрі келеді осыны, өзімізде істеп, осыны өзіміз іске жүргізіп жатырмыз. Қазақстан Республикасы бойынша лифт шаруашылығының дамуына зор үлес қосып келе жатқан мекеменің жыл сайын қызмет көрсету аумағы да үлкейіп келе жатқан көрінеді. Қазіргі таңда басқа қалаларды есептемегеннің өзінде тек қана Алматы шаһарында ғана 3000-нан астам лифт қондырғыларына техникалық қызмет көрсету жұмыстары жүргізіледі. Яғни қаладағы барлық лифт паркінің 80%-ын құрайды деген сөз. Тапсырыс бойынша кімге қандай лифт ұнайды? Біреуге Россияның лифті ұнайды, біреуге Беларусияның лифті ұнайды, біреуге Қытайдың лифті ұнайды, біреуге Жапонның лифті ұнайды деген сияқты. Кімге қандай лифт ұнайды, сол лифтімен, кез келген лифтімен алып келіп, осында орнатып беруге біздің мүмкіндігіміз бар. Осы өзіміздің саламызға лифт, эскалатор қарасты жеткілікті мамандарымыз бар. Олардың білімін қазір технология дамыған заман күннен күнге өзгеріп жатыр. Жаңалықтар сол үшін біздер басқа мемлекеттерге барып, сол үлкен зауыттардан барып тәжірибе алмасып, балаларымызды, жігіттерімізді оқытып, олардың мамандары келіп, осында келіп оқытып, сондай арада екі байланыстарымыз бар басқа мемлекеттермен. Алматы лифт компаниясында бүгінде білікті 350-ден астам адам қызмет жасайды. Әрқайсының өз істерінің нағыз мамандары деп айтуға болады. Өйткені аты да, заты да бөлек темірлерді иіп, тілін түсініп, икемге келтіру үшін өзгеше ойлап, басқаша жұмыс жасау керек. Менің қасымда тұрған мына лифттер отандық өнімдер деп айтуға толықтай болады. Себебі бұл лифттердің өнімінің 60%-ы өзіміздің Қазақстанда өндірілетін материалдардан алынған. Сондай-ақ еліміздегі түрлі өндіріс орындары, тұрғын үйлер, түрлі мекемелерге орнатылатын лифттердің сан алуан түрлері бар. Тот баспайтын материалдан жасалатын бұл лифттің сапасы да өте жоғары. Жүк тасыйтын және жолаушыларды тасыйтын лифттің елімізде жасалуы біз үшін өте қуаныш. Және бұл жердегі мамандардың 80%-ы өзіміздің қарагөз қазақтың балалары. Кейінгі кездері елімізде түрлі өнеркәсіптер ашылып, жаңа технологиялар енгізіліп жатыр. Солардың барлығында қазақ жастары игеруде. Мәселен, монтаждау бөлімінің бастығы Алмас Сартаев бауырымыз да өз ісінің білгірі. Осы салада талай жылдық тәжірибесі бар білікті маман деп айтуға әбден болады. Сондықтан да лифт салу дейтін жауапты жұмыс тапсырылған. Біздің негізгі қызметіміз, мысалға, жаңадан лифтіні құрастыру, жаңадан келген, жаңа салынып жатқан зданияларға лифтіні құрастыру. Мысалға, жаңағы лифттер келген кезде, жаңа здания салынып жатқан кезде біз лифтіні басынан бастап аяғына дейін құрастырамыз. Мынау қазір сіздердің көріп тұрған лифтлеріңіз ол бітіп тұрған лифті. Отделкасының ішінде өзі ол әр тапсырысқа байланысты. Мысалы темір болады, позолоченный дейді, сары болады, нержавейка дейді жаңағыдай.
Сондайдан бұл мынау әдейі арнайы тапсырыспен салынған панель дейміз ғой, панелінде мысалға мына кнопкалар бар. Осыны басасыз, диспетчерге шығасыз. Сол жерде мысалға қамалып қалған жайлы айтасыз. Сол кезде өзі арнайы оқытылған адамдар бар. Солар кеп жедел түрде шығарып алады. Цвет өшіп қалған жағдай болса, бұл техника болса тоқтайды ғой. Сондай жағдайда оны арнайы дайындалған адамдар бар. 9 этаж ол стандарт қой. Ол 1 метр секунда скорость көтереді. Ең төбе болады. 12-14 этаж уже 1-2-1-5 метр секунда скорость көбейтеді. Енді сіздердің жасап жатқан лифттарыңыздың скорысы қаншалықты жылдам? Қазір современный резко ол көтермейді, тоқтамайды резко. Ол ақырындап, датчик точной остановки бар ғой, соған кіреді. И ақырындап тоқталады ол қазір. Жай-жай басталады, жай-жай тоқтайды дейсіз ба? Білінбейді ғой, қолайлы. Жақсы, рахмет. Қазіргі жасап жатқан лифттарыңыздың сапалы болуын қадағалайсыздар, және осы жерде жұмыс жасайсыздар. Жалпы өзіңіздің жұмысыңыз қазір ұнай ма өзіңізге? Иә, өте ұнайды маған. Жаңа конструкция мысалы ойында бар ғой, жаңа конструкция мысалы былай істеуге, сол маған ұнайды соны. Лифт саласын меңгерген түрлі компаниялар жетерлік. Десе де, солардың арасында Алматы лифт мекемесінің шоқтығы биік. Жүздеген метр биіктіктегі шахтада жүрексінбей жұмыс істеу де оңай шаруа емес. Лифт қала тұрғындарының күнделікті қолданатын құралы болғандықтан, оның сапалы болуы да маңызды. Ал осындай жауапкершілікті сезіне отырып, барлық қажеттілікті ескере жүріп, қызмет атқаратын жұмысшылардың еңбегі ерен. Біз сол лифттерді дұрыс қолданып, оқыпты пайдалану арқылы сол мамандардың маңдай тері мен қажырлы еңбегін бағалауға тырысуымыз қажет. Қиын салалардың бірі, өйткені лифт салу осындай биік ғимараттардың ішінде шахта дейміз ғой, шахтаның ішінде жүріп салу ол өте жаңағыдай оңай жұмыстарға жатпайды. Өйткені стройкада суық жерде жазда ыстық әртүрлі температурада биіктікте жұмыс істеу ол оңай емес. Алматының өзінде қанша ықшамаудандар салынып, қанша жоғары үйлер салынып жатыр, биік-биік, зәулім-зәулім. Сол үйлердің барлығында лифт орнатылады, сол лифттің барлығына техникалық қызмет көрсету керек болады. Сондықтан да мамандар келсін, біздер өз немізді дайынбыз, өзіміздің мамандығымызды оларға үйретіп, оларға білімдерін жетілдіруге, жақсы маман болып шығуларына себебіміз тигіземіз деп ойлаймыз. Біздің мақсатымыз өзімізден кейінгі жасөспірімдерді өзімізден кейінгі ұрпақты тәрбиелеп, осы мамандықты да бар екенін біліп, осы мамандықтың да осындай да жұмыс бар екенін көп адам біле бермейді. Енді онда лифт дегенде осындай бір арнайы мекеме бар екенін, осындай бір арнайы мамандар бар екенін деген біле бермейді. Сондықтан да жастарды шақырамын, мен қолдаймын келген жасты.